Хей, йоу, бәріңе сәлем, достар! Қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Зәлік, және бүгінгі видеода біздер Roblox ойнайтын боламыз. Robloxта біз бүгін қанатыңмен ұшу арқылы брейнроттарды лавадан құтқару ойынын ойнайтын боламыз. Ойынның атын мен описание жазып кетемін. Ал біз видеоға кеттік. Алдын ала сіздерден кешірім сұраймын, что көп уақыт видео шықпағанына. Мен просто жазда жұмыс істедім, тем более қазір жұмыс істейтін уақыт. Бұның бір жағынан лагерьге барып қайттым дегендей, сол үшін біраз жүрдім. Енді қазір Роблоксқа оралдым. Так, біздің база осындай кішкентай. Ал біздер кеттік. Бізге ең бірінші очередьте осы ұшып, тоқта, осы, ей, шынды ма анау? Че за, өтпей жатыр неге? Так, ойыншы, оп, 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 ей, а басып тұру керек екенсің ғой. Міне, осылай басып тұру. Енді өтеді екенбіз. Иә, біздің скоростымыз жай мына зон 237, 230, 237, 237-лік гарамарамды алып алайық. Кішкене қатып жатса, ренжімеңіздер. Опана, опана деп базаға ұшамыз. Жүгіреміз, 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 жүгіреміз. Иха, ой, міне, базаға қойдық. Ал кеттік. Тағы не істесек болады? Осының ақшасын жинаймыз. Ана жақтан улучшение, бүйтіп ұшып та барсақ болады ғой. Улучшение мына жақтан дамытады екенбіз. Қазір ең өзі дамытатын бізде. Так, не бар, не бар, не бар? А, скорость дамыта салайық. Иә, жақсы, 25 скорость бар. Енді нормально жүретін шығармыз. О, 5000 жиналыпты. Жаңағы мына выносливость сатып алайын. Біз енді 12 болдық, яғни 12-ге дейін барады қанатымыздың күші, ары қарай уже істемейді кейін. Хоп, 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 міне, осылай барамыз. Мына жақта ештеңе жоқ. 690, ай, кетіп қалды, ё-моё. Ана жаққа өте аламыз а? Ұшып келіп, ұшып келіп өтеміз. А, жоқ, өте алмай қалдым, айбай. Достар, көп сөйлемей жатсам, ренжімеңіздер, себебі менде қазір үйде адамдар бар. Опа на, 2400 дейді ғой. Осыны базаға апарып тастайық тезірек. Хоп, хоп, хоп деп тезірек барайық. Граммараның қасына қосып келейік. Бір бір потапим, че там, қалайсың, бір бір потапим? Ақшалар жинап алайық. Уже бізде 29 300 ақша болыпты. Кеттік, улучшение жасайық, әрине, бірінші очередьте. Так, нелер бар мына жерде? Бірінші очередьте нені дамытсақ болады екен? Тағы ақша жинап келейік. Скорость дамытып алдық. Енді бізде 49 000 болды уже. Енді бұл жерде бізде выносливость дамытсақ барынша, сосын ары қарата мына нені дамытсақ болады екен ғой? Скоростьті. Жақсы, так, онда кеттік та, ұшып көрейік. О, міне, скорость тездеген сияқты да. Енді кеттік. Короче, бірден сразу іске көшейік. Сразу барып, тезірек алып қайтайық. Мына жақта не, қандай брендтер жоқ, ешқандай. Необычная зона, өйстіп өйстіп эконом, осылай жасайтын болсақ, жақсы. 585, 278, 580, 2300, 10 000 дейді. 10 000. Кетіп, базарға қайтайық. Ей, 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 жабысып қаламыз, сосын құлап кетеді. А осылай тезірек барайық, барайық. Так, тезірек барып тастап кетейік. Мына жақта обмен слоттары жоқ, керек емес. Сосын өзім зорға тапқан біреуін ешкімнен айырбастау желание жоқ. Так, не бар мына жақта? Походу, сюжет дейді. Тағы не бар мына жақта? Где-то ақша жинайық онда. Уже бізде 500 000 болып қалыппыз. Улучшение жасайық, әрине. Выносливость дамытсақ болады, сосын скорость дамытайық. И сонымен, міне, скорость е мықты болып кетті. Енді кетіп, бірден біздер қазір тағы бір көріп қайтайық. Уи, монетаны алып кетеміз. Уи. Уио деп па, уио, уио, уио. Ал сіздер болсаңыз, болсақ, ана түрде лайк басып отырыңыздар. Сонда осындай видео тіл шығарамын. Мына жақта дым қызық жоқ. Бара аламын ба екен ана жаққа мен? Е, жеттім. 34 000, 100 000. Е, мать, тағы не бар мына жақта? 164 000 дейді ғой. Ё-моё, өте мықты. Мынандай дәреже дейтін бар ғой. Так, біздер қазір бүйтейік онда, базаға апарайық и сразу мына орнына қойып тастай берейік. Вот осылай базаға қойып тастай берейік. Ең мықтысынан бастап ең арзанына дейін болып кетті ғой. Улучшение жасайық. Не бар мына жақта? Опа, на, скорость дамытайық. Тағы, тағы, тағы не жасауға болады? А, неғып жасалмай жатыр? 500 миллион керек екен ғой да. Жақсы, 3 миллион болдық. Мына жерде улучшение жасайық. Ох, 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 жасап тұрдық. 32 болдық, яғни қанатымыздың күші 32-ден бар. Енді керек, енді кезекте жылдамдық дамытсақ, сонымен лучший болады. Қазір істейік. Мына кара-марамды алып алайықшы. Алынбай жатқан ше? Сол алып алып сатып жіберуге болады негізі. Оны қалай сатып жібереді екен? Бірақ ақша жинап алайық, ақша жинап алайық. Менің ойымша, ана бриллианттарды шеттегі жерге барып продать деп сатып жіберуге болатын сияқты, ана цунами бриллианттар сияқты. Так, мына жерден жасаймыз. Сосын общая зона, необычная зона, қарапайым зона, сосын редкая зона, эпическая зонада ешқандай қызық жоқ сияқты да. 260 000. Е, ма, базаға апару керек қой бұндайларды тезірек. Сол, тезірек апарып тастайық онда базаға. Хоп, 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 пит, пит, пит деп тегіреміз. Ей, өтіп кетейінші. Болды, ең мықтылар жиналып жатыр. Мынаны ше, алып, қалай алуға болады? А, Z басып осылай көтек. Тек мына екеуі тұра берсін, 100 мыңнан көп тұр. Че, мына жақта? А, міне тұр ғой, продать дейтін. Инвентарь, продать экипирование дейді. Ақша салдық. Короче, енді ұша берейік, тағы тексере берейік. Соны мен, достар, дауысын алып тастадым. Білмеймін, дауысын қосса, музыка ойнап жатыр. Сол үшін авторский права жатса, машина алып тастадым. Мына монетаны алайық. Ох, бля, Дастан Сатпаев деп сообщение келіп жатыр ғой. Миллион тауып алар ма екенбіз миллиондықта? Так, мына жақта не бар? Жоқ, ары қарай тағы бара аламыз екен. Тексеріп көрейік, давай. Ох, бля, жақын ғой, тезірек барамыз мынандай жермен. 290. Так, 2,3 миллион. Так, тағы не бар, көрейін. Қалған бәрі пустота. Кеттік, миллионды алайық та, базаға бастық. Базаға хоп, хоп деп жібереміз. Хоп, ей, ей, а, все, все, болды. Так, базаға қарай ұша берейік онда, тезірек барайық. Ей, жынды ма мен форма? Ей, жынды ма? Не болды? Ұшып кеттім ғой. Ай, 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 уф, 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 суға миллион тапып қойдыңыз. Құлап кетуге сәл қалды ғой. Так, мына жаққа қояйық. Уже 56 миллион, 57, 61. Улучшение жасайық, выносливость дамытайық, топ қылайық та. 40 болып кеттік қой, 40. Скоростымыз 91 дейді. Бұл өте жақсы, тағы да жасап жіберейік. Мына жерде не бар? Болды, 5,4 ақ миллион қалды. Ұшамыз тезірек. Скорость тез болып кетті, байқадыңыздар ма? Жылдамдық қатты болып кетті. Сол, бірдеңе жасай берейік. Ей, жабысып қалмайын. Так, жасайық, жасайық. Мына жақта не бар, не бар? 44. А, не бар басқа? Жоқ сияқты ғой. Ұша берейік онда, керісінше. До конца ұша берейік. Хой, так, хоп, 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 хоп. Жеттік, так, мына жақта қарай берейік, қарай берейік. Ей, ей, емай, мына жерде жап жаңа 100 миллионның заты тұрды ғой, жынды. Ай, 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 ай. Жындымын ғой мен. Басқа жақтан қарап жүрген кезде жүрмін мен. Уақытым бітіп қалыпты. Айбай. Базаға апарып тастайық осыны. Хоп, тезірек. Тастайық мына жерге, завтра в школу дейді ғой. Ертең мектепке барамыз ба? Иә, уже уақыт, скоро сабақ басталады. Сіздер қалай дайындалып жатсыздар сабаққа? Дайындықтарың жақсы ма? Форма алдыңдар ма? Кітап алдыңдар ма? Мен биыл сегізінші сыныпқа өтіп жатырмын, соған, короче, сегізінші сыныпқа өтіп жатырмын, соған форма, кітап, бәрін алып қойдым. Енді сол сабақ басталғанын күтіп жүріп, көтеріл, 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 көтеріл. Уф, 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 жеттім ау, жеттім ау. 60 миллион, 38 миллион, 60 миллионды алып алайық. 300 миллион. Ема. Так, мына жақта тағы не бар? Ой. Так, 102 миллионды алып бастық онда базарға. Так, видеозапись болып жатқанына уже 18-минут кетіп жатыр екен. Жақсы, ничего, кеттік, баса берейік. Көтерілеміз. Мына жақта не бар? Дым жоқ. Әрине, баса береміз. Базарға қарата деп ұша берсек, зор кетеді негізі. Так, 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 так. Ей, не болып кетті, ей? Құлап қалмасын. А, ивент па? Лава ивент басталды осы. Е, маған лава ивентті көрмегелі қай заман десе. Е, бұл ойынға бірінші рет кіріп тұрмын, лава ивент жасаймын. Е, қатпа. Так, кеттік онда, базаға апарып тастай берейін сразу. Так, мына жаққа келіп, бұны базаға қойып тастайын. 77 миллион. Сосын 102 миллион, 86 миллион. Так, мына жерде тағы не бар? Осылайынан қарай берсек, көп деген сияқты. Ақшасын жинай берейік, жақсы. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story inside. Так, ақшаларын жинап алайық. Осылай кетеміз, сосын и тағы не істейміз? Так, осыларды алып алайық. Ох, мына хакер блок дейтін қояйық. Недействительный предмет данных дейді. Неге қоймайды? Шынында ма? Бәше шай қойылмайды несі? Жақсы, кетмейміз, маған улучшение жасайық тезірек. Сөйтеміз да, тезірек барып ұшайық. Мына жерден кетеміз, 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 кетеміз. Ей, ей, ей. Уф, құлап кете салдым. Көтеріл, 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 көтеріл. Уф, уф, ұшып кете салдым. Жақсы, көтеріл, жүре берейік, жүре берейік. Жүре берейік. Мына жерде ұшамыз, ұшамыз. Қадалып, бля, қадалып қалғанбыз ше. Жақсы, кеттік, кеттік. Көтеріл, көтеріл. Ұша берейік, жақсы. Деп ұша, тағы ұшпа өтіп кеткенше. Жақсы деп жиналайық. Есім жинап алайық та, сосын бастық, короче. Ей, осылай келеміз, сосын былай төбеге көтерілеміз. Ұшамыз, ұшамыз, сөйтеміз, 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 сөйтеміз. Так, ұшамыз, короче. Артта фонға мән бермеңдер. 2,2 миллиард дейді. Ебать, осыны базарға алып кетейік онда. Ебать. Базарға алып кетейік тезірек. Бұл, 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 бұл. Бұл, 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 бұл. Мына жақта не бар? Дым қызық жоқ та. Базарға келейік. Осылай болды, ақшасын жинап алайық. Так, улучшение жасайық. Тезірек улучшение жасап жіберейік. Сосын тезірек осылай жүре береміз. Тағы бір көріп қайтайық, сосын видеоны тәмамдайық. Құрсын, көп жүріп кеттік. Ұшып кетсе жақсы. Neighbors nodding head, they catching the groove. That's right. Chrome rims spinning, reflections of dreams on these West Coast streets. Nothing's what it seems. Hey, hey, let me see your hands up high. Hands up. We vibing now till the moon hits the sky. Talk box waving like a voice from the stars. This coast culture lives in our hearts. No scars. Cruising